Легин только результат труда чуть дикарбакин. Вяжемся в драку, а там видно будет. Ол онна хаджан ите тугамор буппетти. Куллаты мостатын, айдан нах мостаны. Мостан улхан каяга барып бар, тухар, Эльбруска бар бутым. Спина не лечится, девида. Короче, единственное, что ты можешь сделать, это сохранить то, что есть, девида. Но каята улаханлык. Пах, второй щелчок. А жизнь-то может взять и закончиться, и мандык. Кемерал телевизорга рекламалар, вот хандыгар блогер кепсябет, он көрөнгөн менин мандык багарам дейжат. Оно бән истинное желание было может. Ол оны мандык Кайда карараган? Ол оны арарга үйрене ханады. Багар бәм да үйренелигин болду. Сен күнүгөр ол группа инструктордарын көрсөп, хаки кайдай двойной перелом. О, да. Эпеттеген, очана тугун уже будет екеуара. Жылган дейбек. Эпеттебетен болар атындык бара. Күндө көрөчү бүгүн үле жол подкаст саңа беретін устаныр бит. Бүгүнгү жытым Ртюков Николай. Здорово. Здорово. Кая гуля. Бен тускунан кылгастык көрөчүлөргүтта бу предпринимательство киренине билсениран. Бем туспанан кепсе такына татта төрөбүтүм. Агам татта, ем каңалас эте. Алтта ду хетте ду скола беремети. Битегер корка келен 31 сколны бербидим. Бастан холовра победага боробул. Онна 6 летка барам. Хылаңары беренебин, онтон карбалаха көһөбүт. Онна 6 летка хох. Хылаңарыны жебага болонлорун. Жеголор буламды. Ол кенеттен төттүрү победага көһөбүт. Онна келем баран эме 6 летка киребин икистен. Ол же скола. Ол же скола, ол же 6 летка кирер буламды. Уже хылаңары беремедак буламды. Онтон уже ол хыл бүтер. 2 класска көһөбүн. Онны үйренен баран қаңыласқа төқтүрге көһөн барабыт. Олон төқтүрге келен баран эме тоғыр эме 2 класска киребин. Таллар буттара бала акырата үйренен. 5 класска баран өкүдүк. 2-ке ду 3-ке ду деген. Мен көрөм 3 класс отур улган баларым бар эне өкүдүк. 2-ке мен барам. Онны 2-ке кирбидин. Антон уже эти Николаев гимназияда Чапайгарлар онда киребит. Лицейге вермединде. Ол хагана лицей дем отагате. Ол хагана юношеская школа гимназия деди. Бастанарлы первый поток. Онда кирбипит, ата киддагымды. Онда кирбитим, онтон уже 5-6 класска дейін үйренбитим. Онтон уже таттага төттөргө хам барбыдым. Ытыккөлгө гимназия. Аксыз 9-10 класс онна. 10 класс аңары деккады хагаланыгда. Онтон уже коркот бир школа келем. Оны сон бир класс онна битерем. Корка келем битерем. Онтон школа кенетен манна егуга үйрекка. Аны асколар эти көстен айы тоқ булады. Биле хаңаттан ахам булады. Адаптация. Тон уже хаңаттан новичок болан кайын жаны кытта билсагын көсөгөндөн олехин. Бәтин тугу эме такалар бута болу коммуникацияга. Жаны кытта кепседерге хайырге калгаттан үйреннәм. Антон асколан битерем баран. Отут бири битерем баран. То егуга БГФга киребин. Отделение географии. Беселонно. Картография направление территориумитим. Только битерам баран ханна гидролог ты үлели өрбүдүм разы. Идаганан. Антон гидрологияны ми үйреттек битти. Так что хин идебинен дек көһөп. Онны кыраты үлели битим. Тохтара гидрологияден тохтем булары. Это гидромедцентр. Онна гидрологтар үлелер булу. Уну көрән короче. Үрәктәре гидрологның үлели кирен баран бастыкы өрүс муха туратын кытта өрүхө хатын турur ки гидролог короче. Разы мус токтатын кытта өрүхө турur. Мус калыгы скорость течения мәре деген хайгынен. Оннук. Ол оннук үлели хиджан САС тоққа барабыт. Павадакка оперативная группа республиканская. Онна МЧС-тер кытта үлели барабыт. Алдыңга бар бутым, бастыгы павадагы мете. Алдыңга хаджыбытым гидролог курдук, ол оперативная группага, онтон орта халмага, ол он уже, оннар
Павада көпеден кенттен МЧС-тік генераллары грамота берер, хайыр онны. Тоқ дебіті, ты вроде толковый парень, давай к нам дебіттірі. Оннық уже МЧС-ник бола бұдым. Кәндеке. Онны ол 5 жыл үлелән баран тоқ олар бұдымде. Дежурный смена. Центр управления денге, начальник дежурный смена тім. Телефон өлелейін, короче. Это бастан еще бы интересно это был. Павада каджан на земле, каджан өлелейін, онтан уже центр управления оларан бан телефон оларан өлелән баран. Кихи дугу бағарадды. Өлелейін только результат труда еще дикар бәкін дейіктік. Өле бәтін оларан. Тоғара болланы ол жа, онны манны жаны көтіған, главалары көтіған масығыны болан, хүппіт жаны көрділерге қайырген деп өкідік. Кемер онны ол кіғын үліен тоңары ғыттан, еме жанлары болан, масығыны болан, пожарны часть соқ болағына, кәпсетан, қаян, үйтан деп өкідік. Вроде нөріл бұқ телодвижение бәтін оңаран, кейі бәтін қамсатаған, только бір, в итоге результат тұрдалы қандық бән көрбәккін. Ол ехін тоғы өскәт айдын. Желание дем болады, баға хана оңырбыт результатын разы көрергін өден. Ол онтан хағалынан ол жа илинен өлеләхін хағаламыда. Причинатан нағадар. Бұтта. Онны кәл? Ол онны ол кейрен істақына МЧС-тан бітін баран тоққа центральный сеть өлелігі бітемде. Якутск энерго? Якутск энерго. Ол онна 2015 жыллаққа, короче, ботамаға сплавты барары турунну бут. Ол онна барары хеджан, бастығы Павадак бар, кстати, барарға атлас бұбағым бары. 2010 жыллаққа. Оны 15 жыл ағым баран, ол сплавты барар бар, оны жа хытылары тириннәмді. Жа бұғақ қанна хытылар ден, ол хағана ол кемеға палладиумға тей самура мағахим бады, слава. Білейінді жарықтанар, бұғақ хытылыр. Кенеға дейдім, бұғақпын хытылаттым. Он көрім алыныр хыты болайын. О, ничего себе, жестко крутой еді. Онны сейчас плавты бардым. Онна уже толку дүйіна. Кене хатыр бұла тоғымен хаты хоқтақпын. Тоғымен хатағапын еді. Бұға қайда хатылыр интерехне болды. Онны кынан интернетке жауылар аз форумлары тоқтары аған технологиятын үйретен, қаян, олғаған өтігінен Инстаграм есе экстремистка сеть боларығына. Москваға бұға хатылыр кені кетті білсеген. Уйдтан, қаян. Білейін ол кейімгі толық таварысты болға жауыт, өсі дағыны. Кепсеті бейт, Москва дейдімірі көсі бейт. Кенен уже бұғағынан хытылырынан жарықтанар болай бәйті. Кене онан әрі жарықтанар? Профессионал. Ол кенеттен. Ана кенені қайдақ бұл бүкіне? Просто Инстаграмына көрін. Темалары көрір бұлан көсті бейті. Кенеттен ұйтабын. Бағар атын қораққалары болан мұтты тұғыды, или кейі бәйтінлік болан конкурент күді көрбе бола. Тоқ бар секреттарын, хүбелерін тұғын бартын видео остасты көддірер, мандыққын, ондыққынден. Ол арас заточной устройстволар қандықтар балларын, кене қандығынан тұттарын көпсе әбіті. Көддір біті, оны ондыққынан. Ол барта мандық переписканнан бұлады? Переписканнан, ол қаған уже видео емала. Видеоны ұстанықтан көддірер, совет берер, тұғынағын енден. Ондыққынан 2-6 тоқпын бастықы бұға қатылды тоқпын профиль К02 станок. Ол оны тұғын хағалынар бұлда, уже үлен, де? Оны тек қайып, оны тоққа қайыретім ол хағана. Екітіға дневники дем бары де. Форумға? Форумға. Оны көддірер енетім, кәпсиретім, тахарар енетім. Оны қынан бұға қатылан хағалауытым. Хатылағын, реставрация, хаға бұғаға ұжырқая жамытын олардан инде өкірдік. Ұлышқаларын олардан. Кстати, қаяуытын мұтта, хатылаппытын мұтта еға. Дағанан кәлі. Оны қынан жебер оларын кухняға, остылға бұға хатылғы. Просто бастан таварыстар бар хатылатым, үйрене тария. Тарбақпын үлбақты бұспытын деқад. Бұғатын хатылан, антон ол интернетке кеп сирбин жоннор көрөннөр жоннор тадыхан бар буттара. Тон меха бахпын хытыла, качыга хытыла ден, оны кынан качыга бахтылан бардым. Инник кынан ыйга төрдөн тандакка бахага бехинче бахаган хытылыр эдим. Уже лох. Поток пол бута хылайы бар бута деп күндүк. Тон нагрузка латтага де. Онно 2 станок панатлахар каябытым. Уже более автоматизированный. Бастан ручной булла. Оны сел хагана кайредим ката. Машиналар аренда сдавай диретим. Посуточно.
Каста машиналан баран аренда. То бастан бир машина, антон 2 машина быты, оны сдавай да утым, только но тон издержка төлбө араз жондорлар булла. Онны хыджан ол бир машина орна тылабытым, онна шведский станок албытым, Тормак Т8ден. Ол хагана гынаты даже да, 2 тыгынча каска болар булой. Он хаттами болу. Хүч 5 тыгынча туду. Ол хагана гыната. Оны лабын, онны сөлбөк бахаза хыдылан барабын. Ну, кадагай автоматизированный. Бакын уран бәте хытылар. Тоқтақ кене, ең бирлигине хытылыгын только кене тағын бәтер гитар. Водный камень, 90 оборотов в минуту, темире хылыппат, перегрев таппат, инде күдік постоянно угонча ехдер ахлаждайды. Тугун темир қатарытын свойствотынлары паккана. Антон, эти тоқ пара деді логотипін. Ол логотип кәнеке, оңыран кәнеке, да? Антон, оны кәнеке де Сулушчан ден фирма бар дизайнерлер. Олар тоқтара Рост Ростислав. Кене фирма біттерелері түрәуі күнігер падары қоңырын логотип бұтын рухида мербіді. Дүмекені ол рукаттан көрір болан бұғақ тематы демандық. Абы қоғырдық, онық тоқ искарата қарайын. Ал бұғақ ұтылағын тематы. Логотип мандық онны күнна анығар арт никтенде. Арт никтен туғы қайыры. Арт никтен вообще бастықы личный страничка методы. Арт искусство ден, ник, то Николай ден. Антуем личный страничкам потихонечку рабочая была бы, да? Барта бұғақ ұтылағын, қаяғын, сүйген орағын, бұғақ ремоннағын ен. Антон күхін тымнығы қағана уже бір табарығым. Давай гараж арендалан үлілән көрек қадейбіті, мағанан. Никінан гараж арендалы өт. Онна жа үлілі тұрына өт, мағанан бастан. Мен бұға қатығылағын, плюс мағанан. Онна инструменты тоқты қоқпыдыла. Самое начало дейі күрдік. Аренда төләті бүк кітісті өт. Ағабыттан инструмент ұрыстым. Кен инструментларын. Бастан бара бытыгар хадете. Масына бир кыр масына багажнигер батарета, короче, инструмент барда. Бастыкы темир верстак бут неме сварка товарыс буттан ласан сваркалаты өйден орды бут. Ол маханан үлелеп бит. Верстактен стол бутта. Верстактен рабочий стол була. Рабочий стол. Онны ол иккен үлелеп хизен, онтон өсі бир МЧС-кеме бир гүллер ол бутын. Билли бит, короче, ми бәтүлі лихидер бит маханан. Давай с нами дем было. Тон аренданы делигін аргына. Итого үс болу бут, онтон ол бастығы хағыла бут олым хоқ үлеләуі де епінден кастанар, ханы кен қалала бут. Білігімді кеннен үлелі хиджа бут. Уже қасыл болы, 2 тыгынча 10 хәтті хылттан, бұл хүрбәт өт, хәтті хыл. Өсі де бір гүлі хиджа бут. Бастан онны... Кем дені? Илья. Костищев Илья ден. Палычтен. Палычта. Палыч, ага. Блин, главный инженер бит тоқпар проекта тоқпытын бартын келен орар. Ана олны үлелі хирті бұд, кені бәйті ахиджар. Ол кукольны домиктер оңар қыта олғағана. Мен ол бұхақтар бұн хытылы бұн, сүгелері оңар бұн. Онтон бір күн торы балықсыт кехі келен, короче, тоқ закастады. Әте тоқтар балықсыттар деніне сүге оңар бұттен тоқ сүгелері? Подарочный сүгелері таманны. Эме ковка волбакка былыргы хебеске хүгені, короче, крахывайгын оран берет бит. Травлениялан, қаян, рухидан, хуруктан инде өкірдік. Білі тоқ... Грузовиктар инде... Викиннар бұғанде. Таежный топор де өкірдігі. Оны ол балықсықты бұ. Каптиліне отақ, короче, регидератор де қайып. Балығы курдар, сушигінар тоқ. Закастауыда. Бәті материал ағалла. Онны бейі масына радиаторын диффузорынан ең қаян. Оны үшедік тоғын ұрып. Регидератор дейқады. Бұрыстойды кемерден атылыр болынды. 2 күн үлі ләті бет, 2 орды. Бастығы совместный проект бет. 2 күні бұл үлілән барымыд. Қастықтайда 5 тиме заработали. Дегенде бұрыстойды орып не жестко ваны заморочись, когда мы качественно договорды. Ныркуты договор бут. Кихит Антони все закасты хатаудын. Уже ор батақ бут. Онна туата. Бастан хағылы бұдығар. Просто үлелі бит, онна Инстаграмға ол білін экстремистская сеть кады. Просто үлелі бітін көддірер бит. Видео бастабыт. Ол хағана процесс да. Ага, процесс аны
Ол хагана мене эрге телефон айтым, iPhone 5s иген. Товарым кене хастата, семерка выглата. iPhone 7 это ду, ага 7 это. Он кене буда еще тихерем главное. Базовый материал выкладывает дыр материал, вот нужно кине телефону говорит, старбовый фот картинка то шейдер, коддерет ее просто. А так бастан для души люди говорит. Ору, тюлеливит, просто коддерет. Он на качество говорит, упор. Онтон тугара хаяпыта. Ол посторон орбупут табуретки в стиле лофт это да. Он нугоран лавпыт. Там потихонечку нугжоннар көрөннөр бихехан орун, бихехан орун ден. Режиссерские стулья заказ ставят, они на мелох еще бадган орбупут. Эми хайдбан орбутун бартын көддөрөн лох электронный угломердах им бартылох. Короток перфекционист вид. Конечно, он тогда не мехидир химбир. Роскор орбупут инде кудук туар төбеләве да көтөрөн бартын хаңтанин. В общем, он просто үлелик бизин көдөрөр дейт. Он хайдах үлелик бизин подход бутун бәбе кем. Аны бартан тока Инстаграмга бәят аккаунттар көдөрөн. Ага. То мен ол быгырыл дневниктарга хурьер этебе инде көтөм хурьер этем холбур бастыки верстайптан хайдах орбупут. Холбура тууда хатават. Сварканы хатават жон хайдах бәбе төрөмөп битен. Он ол жон көрөннөр тардыган бардактар деп просто. Бехаманың орын мен мындың оттырып багарабын ден онтон онно хартыпна харич улхан заказ торговый павильон заказ та ларек заказ та утра. Ага. Разборный. Оның ордут бастык улхан заказ битеп кырдыгы. Онтон уже атын гаражка көспөп бит. Атын помещениега. Ага. Тогаты эме көрөннөр рекламщик это Василий. Улахан помещение арендалар, то мен мастерской кудуган остон багарар та, аны бехигини көрөн нол ыңырдактар эди. Аны субаренда киринден билгөлүлүк кайын. Онны киренүлөтү бит. Кырдык. Хини шөйт, жигинен только бе түнөрүлү булак бит коюу толук. Аны базыга хайна хөбүлөбөт эте түн материал тахар бутан кайыр бутанын. Олихнат нергөндөн көспөп бит. Ол топқа барады да Вилюйский переулокка. Ол онна хаджан итет гоңор буппетти. Куллаты мостатын, айданнак мостаны. Оны бир неделенен ордук битти. Оны ол кеха айын барабыт холура. Оны түйүнү кеха коюкка дери түйүнгө дери үллеман ол генератор бытын ток бутын оборудование бутын төттөрү база алат. Ол кеха базатын хабан бихар охраналар айын. Онда кирерге ол түйүнү хаджатын хөблөбөдө да. Онтон кайыр булла экене ана хар сабар инде күндө. Туронна да кайыр. Онтон онны гада. Онно кахайны опсенен хөблөбөт это просто. Чону чу шара хайстеби күрдүк. Ол онно ол 2019 жылга де бастыкы токпутун оңорбут. Аны творческий улахан заказ бутун. Ол хагана мебелчик күдүр так битти. Он как раз 19 жылга эсол көһөн барамыт эме торговый ларек оңоражып бут. Ишө бака мындык. Бастыкы архитектуралар, дизайн маннык согласуйдан хагаланин требовательный болбуттар эди. Паркага турар гарен ларёгун определенный дизайнна маннык болуктактен, оннук заказчик келбите. Оны кенехан оңор бупут ол ларёгу, онун оңор хаджамыт ол жа токтар. Город строительный фирмалар эди келеннер маннык идея бар, давай куллатыга болмостон орук кылын. Кандак терилте? Утумнар. Утумда? Ага. Оны бихе ол хагана творческий дело. Давай немало. Оңорокка. Иннегенен ол онна тыга икки каста хүсагоннах быглаты. Хүсагоннах швеллердер 12 км электри тыга сохон килдер битти. Бидде магар дебекке. Онтон кырагас. Ага. Араста чандар балдары болот. Онтон ол үрәкнәгән онтой бутын барага үтәе күрдүк, онда жа мостан сызыр булак битте. Ол кенеттен онтой бутын ол көтөрөк бит инден каялтыр деп атты. Аннык тох биле хөбләбә тахтырды. Деримне жана. Биле өтө кир буллайды. Аны аннык жон кален тепседе. Аны утыр биттерде. Атында так жон хим бир хизер деп атты. Онна хим бир такаллар Хим бир хизерлерде. Хайлар деди. Перший переход. Это бар, ага. Бихер бипитер кихи это хизер, то на юраге мах аджата талаганан баратын
мостан орулар ден. Быраттан бехелдер. Onun барны хытар, онан келен уга төһө орулар, хайылар. Оны өте муз бара биреметер утаккаргар ол барта устан баралар. Хилеме келендер маса жата ме баргалар. Уга төһөллер делбе хайылар. Оны тоно колобра утумчыктар декада утумнар идеяларын гәтә булган. Һим бир җан хиҗар оны благоустроигны хана ден. Оны ол моста оңорукка ден келбиттер, оны бе оңордык бит. Уже больше хаддах организованный хавыс булыр булады. Әтинне мандык бу кендики барах жудыма. Оны биле указательләр баллар бу мандан барган. Отан это уже кендики уже эссе благоустроим тети күрөләбиттер, историятын турдылар, хаятларын. Турд дишой бады. Я мургат хана арбайты күрө хога. Эти күрө хогата. Это инде просто конута, оны битте. Оны ол туристтер хыжалар ден местныйлардан бастан хәбиләбе дактара батта. Аны атаки туристтер инде хыжалар бастан комыяллар инде. Оны билигиндан тон турды, дишой бады. Нахат тәфсилле бата бахлахти ханын. Бахлахын тонча. Тон бир мандык тох корат тагар чугасты мандык үчөй хер буллады. Аны кәлбит жандар һәм бир интерьергилләр булды. Бу тох хери баттаҗы историятан алан һәм бир хас бир кияга хайры булды. Әйте. Табу культуратын вертәрин жандарга ди. Бу сахалар хантан үскә биттер, инде бастыгы хыллы бута бутта. Историялар хер булды. Дигин кая битирәтте. Олар бутире. Анны канан, короче, бәбидә дәрәтүдә. Короче, как из мебельщиков, аннык строители тора потом идея как алфтия кудых. Она эти хаддагы, например, бахатылы хартан. Она эмиске тохомрон мебельге каган, он там мебельтан этинник калгас беремегер. Ал онна халбура жандар иңнен кала алаларды. Например, мебель деп кудык. Хим бир иңнен каларден. Просто ол хагана бихит творческий подход булды лохманнык. Ты билгенден творческий подход. Келелер моның урукка. Еще бу идея бар. Ча давай. Барды деп кудык. Онна эти ол 19 жылга Паша ден ол келбете бияка. Кузьмич. Еще бады гадарата. Тохтен фраза барды. Ол мостанын оңробудак, оңробудак булып битти. Идея бар. Маннык оңроккана ден. Оны кайдак оңробузун пока билбеппит. Оны ол бәті боксер, он тухтен этер, тухтен. Давай, короче, мы вяжемся в драку, а там видно будет ее куда, короче. Кадак марерный ее куда. Главное начать ее. А то он не крудок. Ну пора. Ага. Я властивит, бардут, он уже тугата. Колобра ол компаньонның кітті Ильялын ұрыққаттан позиция өтіл качество ден была бігені. Онна тух ден бәбіт бравлавыт тебе кудук. Принциптары. Ол хағана маннык бир тух брошюркалар атып даже слогамы бар это либо не берись, либо доводи до конца ден. Он себе топот уговор дороже денег ден. Колобра клиенты кітті элиту тұстыбыт, мана яхан орабыт, батчыкиген орабыт тебе кудук. Оны бәбит ол хағана өлбәғі бұлақ бітті. Қаннара просчеттанабыт, қайыбыт. Только ол бейка сәк бұлақ. Олабыра заказчик кәлін условияны кәпсәтті біт, хәнатын договорись кінді біт, оңырабыт деді біт, оны баран хәммет көрәбіт. Блин, манна кәбіт. Әбит оғыр расход өскүр, қайыр. Оны хәм бір акастамакка олық бітегер хорық тоқтарға даже в ноль таққараты біт. Үлелігін тоққа тоққа өлі бәкінде өкіді. Но заказкін бітараған кепсеппе курдук условияларын, короче, бартын оңырауын, до конца оңырауын, ага. Онды көл қаста да түбе хаджир бұд. Тан хим бір опыт бұлла. Опыт. Шишка набивайдан, қаян. Бастан, олық бастан вообще мандық аванс еніл бақ көлі дейрет өйд. Оңырауын бітер бекін кәті кейіна қастана бейхерен қолыбырақ. Бастықы тоғынды кәті, ол кәнттен уже бәбітегер бұравылала бұд. Авансы өғірлі біттен қолыбырақ. Эти курдук методом проб и ошибок. Авансыр, например, хаддах кепседа гады. Хонтон колобра бу манан оробут, хенета бачки. Бехен бирген төлүгүн, оңорон битеребит, тобон биттак битне. Биттагана уже ыларгар. Келен ылаган, көрөгөн бу үлөгөн принимать деген, качыгын төлүгүн тобон. Барта биттагана деген курдук. Та билигин уже 70 на 30 көстүбүт. Материал хенета гаран каян деген курдук.
Тон Россияга опсына любой производитель он үлелир. Онтон бидде ол ме туққа баран үлеләте бит. Эмиске строительный фирмалар стройка үлехтен барат. Почему нет тем было? Бартерсе влияние ревки бит. Он-то хебелес пакке боролат билбеп булан химбир. Методом проб и ошибок тегдик. Он не учил так отохтен. Любимой фразам девикудыкта. Не попробуешь, не узнаешь ты. Ага, ну голгана многоквартирный жага бастан крилес перилатын. Заказ тавтара. Ну кирен ордум, он же ограждение балконов. Алла топлайды. Улхан тас жерге. Это 209 квартира холобра балконын ограждениетін оңора деген. Моналты тас перилатын. Ордубут, ол же эти площадкаларга элементы благоустройства оңора урналар, скамейкалар. Ол же тәлтәгә. Ол уже же. Үлбәк жега, каста жега. Хандык адреска бар жени, например. То коллаборати то кылылап, утумнарга гармония өлләп, Ярославского автодорожкага те сәттеден жилой комплекстаргар. Үйә площадкаларга өлләп, сакандык җирләргә өлләп дигәнләргә. Утумнарга төксен үлә хатта. Онтон урут ол бастан утумнарга төлләсеп бит, онтон билеген сәттәләргә төлләйт. Хәттәләргә ме үлбәк баҗеләргә эми скамейкаларын, урналарын, осколаларга, десаторга эми элементы благоустройства. Закастылар. Оны оңрот. Билеген эми сәттәләр колобра уже биләләр була бу строительный сезон хагана ким үләлир ул үләләр дип күддек. Аны кәллинәре мияха мана орда дәхне билен үләлир ки обычно занято хәзәннәр. Оны колобра хәттәләргә түлләп уже кастахыл булла. Аны биленге закастарын август-сентябрь туттырыктагы закастар бутын кинләр көн уже хаян үләлән хагасы бутманнык. Коммерческое предложение бутын комыян маннык объектка бу маннык закастар надаларден. Инде уже заготовка курдык булды, да? Холо заготовка дем бу бакка кинләр уже биләләр була холобра. Бу эрдәттән закастан биләләр. Февральгә договор батасы холобра уже на август-сентябрь. Оны уже объектларын туттадылар бит сразу. Ну, стройплощадка готовность булдыра уже белем токтырҗан турган бит сразу. Аны это кайдак булалар эһеден. Онтан эте эпидем курдук бе он хәтта хылтан ул үләнән хагылып битгәр. Просто үләлер битен көддерер дип дивдемде. Аны кайда үләлер битен. Просто упор на качество. Үшөй болуң. Тугары кырдык кухаган боллары бартын хаңаттан переделкалан каян ул тебенде. Даже в ноль таккара тебенде. Хорокторга бар минуска да бар боло, но итоговый результат үшөй болук тактен. Он делать хорошо, это делать хорошо даже там, где не видно. Холобра бу остол турады. Бу остолу маны көтүрдәк кына. Бу бихәңор бу квартал труда библиотека тәде. Эти остолы ихин көтүрдәк кына исәт түгеттән эме барта шлифованный, барта лагнан покрытай. Көстүбә теригәр маны оңор бапуттен каллар бапу холора. Сәп. Он просто ну көддөрөр битигәр, олин просто жондар тады халлар да. Рекомендую дулла, сарафан на радио дип күрдүк. Инник кынан бу уан хәтта хылттан хүббәт өт булды дип билген. Хәтта хылды. Активно өләп бит. Яны фирма курдук, компания мөн китен. Бу хәтта хыл игәр биддән реклама дигән стодак бит. Вообще биддән стодак каннара. Рекламный пост атылган дип күрдүк, токландыгын вообще хаябатак бит. Он үләтә хогылыр булдык бит. Постоянно заказ бар, постоянно объем работы бар. Токтова көлелих деп. Аны ачыгына кайылдыра булды. Ол үлелих жергитен маны кимере ол телтелер үләһеттердән көрөр булды. Онтон кимере ким яхыра капсир, кимере ким яхыра капсир булды. Онтон сарафан на радио. Оны корап кырады. Эти улахан корака күрдүк табылды бата булды дип холора бихи бәбиде ме позиция булды гәтәде. Се бидде куханны коңорон, икистән куханны коңорон, үстән куханны коңорон да, или кимере ол заказлан баның орон хуатын. Теп Просто дигән кимере кидайды инде күдүк та. Бар уже билехтерде, онтан уже кимде итен заказ тыгыга. Вот бәбит топты де стратегия, вот так просто бәбит жизненный принцип булды. Аны компаньоны бәбит. Да, жогына токтен вопрос. Кантан кабидейди.
Кыры жер воспитаниятан болу де ханан көрдік. Тоғыр келләді. Кыры жер маханан кыхан оның орар айтыма жегінен. Сайыннар бәләғі әбетер таттыға қайыреті бит, хайылыр. Оны кенілер ол хевескай тоқ біреме туғынан ителдер бұллайын бір. Үләхет болуқ тақын, үшедігі үлек тақын. Ден онтан болу бағар. Хем бір итеттен болу дейханды бұл. Той яқына кыры харттақына еқі ол үшөйі кухаған ден объясняй давата фолықтарына білбәтім болу дейхен бір. Онтан бұл үлі-үләннен бұллады. Үлеттен ораты тоқ бән жарық тақыны өбілер еді. Бір маңдық больше қадақты қой сүрін жарығын. Өліғаттан ораты сүрін жарығын. Адан зөмінір көл бәға. Антан ол әлбақтан бір сүрін бән бұллады. Антан білеген айылға жарбын өбілеген. Активный отдықтен аттығын. Онтуен активный отдықтан, ағар активныйдан наш альпинист, третий спортивный разряд болу жан білейді. Қаяларынан жан. Етіне туға үлі дегенде, тоққа хүлбі бір хұллаққа, тоқ кәлбіті. Осознание деп көрдік. Кей үлінен әрі олыр мұнна. Үлі жауыт қолы ұра. Любой свободный бірер, үліғар үлілеген, свободный бірер, мастерскойға бар үлілеген, опыскағар мен жаған. Оның қырттақына хүлбі бір хұллаққа одноклассникпін өлірен бәйлер. Онына қаяты бұлағанлық. Па, торы щелчок. А жизнь-то может взять и закончиться, и резко бітәлі деп те өкідік. Олыран, бұлан бәтін олыран деп өкідік. Хасын оқ боладық. Ол онына қаяты бұлақ. Торы щелкайдаты, испер. Надо успеть пожиттен. Ол кәнеттен жа ұрыт тұғыра бағара жывыппын, нарың ұрықпын бағарар етейм, только тұғыра откладывайдан, оңыр баққа жып тоқта бұның ұрам ұрбыдым. Ол онына жан, ұрыт еметтен географ бұлам демен. Практика жан, онына манна қайларға жан еме, қайларға да қарбын тәхіблердім. Онны кынан ол альпинист болалым дег. Тәте разрядтен тоқ болады, по России болады. Отан альпинист России, оны тоқтақ определенный требованиялар. Бастан значок тұттыраған альпинист. Ол кәнттен уже спортивный разряд толыр оқынып. Оны қайдақ берілдері? Ол оны тоққа жақынады. Официальный спортивный федерация альпинизма оңырыр мероприятияларығар келеген. Оны уже үйренеген, зачеттарген тұттараған. Онна третий разрядка без вершиналақ болықтақын. Он тугайын арас категории сложности болықта. Онтон третий разрядка тоқтар, простой хоқстар. 2А максимум бұғылады. Двойка ден? Онтон маңық альпинист туғынан категориятын көрдіқ қаяларын маңық по категории сложности рақсалар. Оны хамы простой единичка Б, онтон уже 2А, 2Б, 3А, 3Б дененік 6Б денгедері бар. 6Б ден вообще хамы ярахан қайды өкідік. Эверест? Оқ, Эверест кенін білген өйді өпіне жегінен. Атақ атын қая. Ол хамы... Эвересттің просто тоқ хамай үрдік әреден кені. Хамы үрдік. Плюс өсі онтан атының өсі технически сложная гора дем бар. Эвересті Ете Женя Кривошаптың барды. Так бұлырын хақалартан таққа жібі кені кәпсін туғынан почти бартын жұмардан таққа не өкіндік. Алата? Жұмар ден қолуыраны альпинистскай бұйға илеген, анняға Тардыстан таққағын қолуыры. Приспособление. Почти бартын жұмарыңынан таққа тарды хаңын бәйін, қамаңын де өкіндік. Онтон более технически сложный дыгун уже арасыл скальный рельеф, ледовый рельеф, мандык вообще ответственная стена деп дыгунан қатасталар қайылар. Короче, туган рык әлбәқ. Антан әйені хамы мандык туган біле, кей антан кейін тұттар тоқтақ бұтты туғыра мандык.
бу хайсқа кидди мында тууру мында хедистана мында тох барды. Достижение курдук. Онтон ол альпинизмга достижениемден сол третий разрядым достижениемден булайды холобра. Ону Манда каялар гытта. Именно. Бастан улхан каяга барып бар тухарудун Эльбруска барбыдым. Кене тох бытта да? Бу Россияга хамырдык. Россияга, Европага хамырдык. Европа. 5642 метра западная вершината. 5642. Ага. Онно бар тоқтан хагаламды dedi. Касар хыллакка тап урут постоянно жарыктан эрдим булла. Спортнан сүйрө ахин плавание ныкманнык. Аны 2-тыгынча 16-га ду касар хыллакка или 15-га муңурдак мустапдым. Онно хылаңары напрягайся, гнума дебиттер, короче, ол хылаңары мені почти 6-5 не дағым болуды. Ол хыннена хаджамын антон әме он хаттағы ду, он ағысқа ду дұтыпыға түйе хәжудым. Масыгнам анығар ойы ғоспыр кәлі масына түстәді. Онтан хылтан сихима жар болуды, нойдур әді постоянно. Күнімі оныма масына хаджан кейі сихима жар инде күді. Оны неврологка көддірдам де. Доктор дейді. Еще баурасты, ючегейді. Спина не лечится, дейді. Короче, единственное, что ты можешь сделать, это сохранить то, что есть, дейді. Он на спортзалга бар, укрепляй мышцы короманнык ба. Хискин тутар бычыңнагын. Ая дейді. Каркас. Оны кынан хүлбебир хуллаққа хулақты спортзалга бар. Тіттірі спорт бар кейдебін. Тахен балада 5 жылдың күрдік хырттан. Оны ол тренер қайыбын бардым правильно жарықтанан хағалыйын. Техникатын үйретен инде күрдік. Урут бәйім ұнырғыр сыйхан ұра хызыпта бұнын білебін де күрдік. Тох техника жағығар, техничный оңырыр. Разве так можно было де күрдік? Тренер дақ қайыр онын үшвей. Тренер дақ үшвей. Хим bir техниканы турарга бастан кайырга хыджыр шуебит. Тренер тоқа барам, апельсинга фит студия. Тренерім кеми? Саша Сипцев. Техника он бәккә турар буда. Молодец инде хада. Онны хыджырал жарыктанабын, уже бытчын кытатан сихиме жауап болар. Онны этелерин күдүк в здоровом теле здоровый дух деп күдүк. Онны ол жал каяга барарбын таныйбын. Рукатта мечтайдырбын. Онны короче, улхан кая барабын болды, Эльбруска. Ал разы де. Тол не арича кралга хартам не бир. Он примерно хыл курду белемнен битим. Хүббе бир хыллакка барабын ден бахарнавын. Он как раз те трагедия болду dedi. Хака хриттан жаккысел битеди. Ол бол бутун кендеттен мен токпун разы кая мехебен. Ол болар 5 киген 0 битеди. Он Хаддара ванны кырдык сомнениями тахамыр буда, испер. Может, не надо, инде күддік. Онтон, онны бол будын кәнеттен жақайым. Әс хадданып болу деуі күрдік. Онны оламын әхил хүлбәкке хыллаққа июньға тоқталам бәхбін. Тур за 9 месяцев деуі күрдік. Сентябрьға ол трагедия болар. Онтон ол ағайық күн аспытын кәнеттен мен тоқпын. Төләм бәхбін. Короче, барабын мосты сожжены деуі күрдік. Билеткен атлар. Телем бихевин, онна уже белемден хаглыбын. Ол спортзалга бастан мәне тренажерка хыртамды. Бычыңнарбын күр. Кытатындар деп күрдүк. Онтон уже функционалка бебин, сүребин, тербилдерге уже тренербын кытта программа отун ортабыт. Онды белемден барабыт. Онтон кайдак бул бүкүнү? Аны бу колбура баган бар бит. Бу киммера такыбыт, аны көрөм баран. Мен такыппын барым деп. Онды күрдүк була. Онна кайдак бу тон кайдак арием бул бүкүнү үйдү кайдакты туру опсайна. Бу мен барыкпын барым жа. Кимера ссылка ыпыттыра. Бу фирма бар ден он как раз ол бастыгы ыпыт фирмалара ол жоннор өлөлөр. Фирманы бардан каян берлер хавыллалар булла. Икки ыпыт ссылкаларын лавын. Онна сирбекка талбакка деп күдүк улхандык. Онна манна хәзер бер шөйбә тоқтак менә. Принцип тип күдүк. Каннар эти колора бараган де. Путешествуйду хай. Онна тоқтак бараган. Без никаких ожиданий деп күдүк. Тугар манның жостка керес пәккен. Тидәк манның вау блоктайны керес пәккен. Отчагына хомой бакын деп күдүк.
Ну холовра ол Кавказка тиер битер Эльбрус кол горный приютарген тахар битер уже жоннор хайдларын. Келебит Гарабаши станцияда хамбаран хамай аллара мындык бочкиден таксаман төтөрү төхөр короче приют бар. Онно олорого тиллер. Он жоннор организатор дегите эти хеллерин булла. Эс мехаман олорого тебе тахтара онно дип теренден конфликт халлерин. Ты меха онно значит онно дип күдүк. Спокойно бара турат. Онны кынан ол Юрбекке хиллакка 23 июня Эльбрус идет ахыпт. Юрбеккис чигилаки ха 9 часка таксыпт. Тогда прогнозынан битек погодное окно, короче. Либо хасын такавыт, либо июнь уже там погода кухаган уже барбап тебе кудык. И так ол индина Юрбе бириске барарыгы мыпыт погода кухам бата, барбадак пыт бир күн хинне мыпыт таби. Он ол Юрбекиске. Кардах это, тыллах это, но давайте попробуем на бардах пыт. Он и того iki группа да, ол барбыт фирма буттан. Юрбекки. Он бихена тоқтен тур. Ратрагайын хох. Жоннор тугунан кайылар дел келеннер ол горный приюттартан примерно 4-500-500-га дере ратрагынан такаллар, онтан хаты баралар. Бихе аллар аттан ол хаты бәбит. Улаханныттан де. Улаханныттан бота ол Гарабаши станцияттан 3750 где-то. Онтон хаты дакка. 3700. Оны ол 2 группа бутыгар жоннор ол ратрактак барарылар, кимер бармары конфликт ханнар, хорок жоннор бәдерет баралар, туспа ратраган граннар егенде кудук. Оны и того, короче, бихи группа бутыр 10 кихи барады. 5 кихи тибите юха. Атыттар таккан ханнар кимере атага тоңон башинкатын сый хаталан деп кудук кылыр, кимере илите тоңор перчаккатын эрде инчетен бе кар түһөр, вроде кын кар хатар. Кар бәзе түһөр аны уллар эм булла биттири тагын. Кимере ол пухавигенчен, кимере просто куттанан. Бир Губкинскайта ханжар Андрейден кихи. Таккан хан бәзе түһөн баран каябыда, уже Пятигорскага тибиден катан билинер булла. Чехнетен куттамытым дир. Ол эме таккан хабитир, аны тыл күйрен херда, кар күйрен хер, тыл күйрен хер, аны билин тагыстак битне ашынны үйәһәмен уже халаламыт өле аламинден короче куттамытым дир. Түһәм баран короче билинер булла. Онтон ким арас причинанан булла. Кимер тоңон, кимер куттанан, кимер ол каян төттөрө орбуттара. Аны онтон икки инструктор датыбыт. Оны бастан ол түйөт кехебит утары хер аратрагы тоқтотонлар олысаман түйәл алыр. Онтон бәс чөче қала албыта. Онтон туга физическая подготовка да тебе десе. Өрхан кенеха. Онтон оны қала алла, оны иккис инструктор бұдың кетті эргиллеман бараллар, короче. То есть бихи нара қалыбыт, оны бир инструктор дақпыт. Валерий Шамаладен тох альпинист, международник, мастер спорта международного класса, якуда снежный барсин. Он уже бары дюльдер была. Он на косой полка дек. Это скалы Пастухова деки теман. Короче, там уже бәлет кепсетер был. Айтар. Кемем төттөрү барын багарады якуда кылыра. Түйөн багарады. Блин, уже там уже надо, там точка невозврата, айтар решиться надо, барабыт, либо кемерамында, блин, түттөрбарыңла бардын деп, то яқына дальше үйәһә таққан хән уже ол беске хиттен кемере кухам буллағына, мөлті әті оны деп күдік. Бір инструктор дақалақ бітті, то есть группаны бартын төттөрер кетелдер, короче. Қата кемдарын тоқты бол бата, бар тейді бит, үйрек өті. Он уже теттері. Қаяға таққар тұлық ба? Тақсағын, он на вершине, короче, буквально 5-10 минут. Он теттері бара. Успейдан түйе қыннан екіндік. Қайдаға бетей? Бұл Эльбрус үрдізер таққан баран тұқ чувствовы кәдері? Үшіге?
Бастығы эти қаяға таққарылық мұны үші бай тақындар таққаған олық үйрі көтей олары. А так, конечно, 12 арча аса қыппыт. Сылалақ. Таққытары болар. Таққытары де. То погода бұд ұраған оғыз еті олейін өрт. Онна хаты бардақ бітті бейхар атырағыр дуғыда оқ. Оны үйерен көтен баран ұжат өттер алар атю хан. 5 минута тұрды. Тақсаны хәңген олық тоқ ағаланар. Хәмін қаяға хәжерге интерехіне де қады, потом внутренний диалог ағаланар, внутренний конфликт ағаланар. Бар. Тақсаны хәңген жестко хылаяр хәжан, хылаяғын, ачықтығын, ұсатағын, тоңоғын, жестко тыллаға тайын. Ана халғының тейбет ана. Қолы манна хәжангенен бұ биддев доқ выдақын орғар, үйә хәжанген үсті төтті. Онның ордыққа примерно чүгіжі кислородылаған. Тақсаны хәңген искер он тебеғар қайыр. Таманнан қайыр жаны өпсені манна. Гілі ман тәттір бара алайындыр. Зачем тебе это надо? Биреттін те кейіне күдік, оны биреттін ағар. Онты биреттін. Әс хақан оғайды, әне күдік. Мен тиемен, бәрінеме әне күдік. Онды қаманы хәнді. Үші бә. Преодоление себя хембір болар. Бән бәғын кітті. Онны кәті? Онны хәжан әме тоқтар кітті. Біліңгі жөті барыстармын кітті білсе хәбін. Питертахын жалырды. Руслан күйін кітті дақы өттірді, оғытын кітті. Бейхеқи кәнді кәлінер. Тоқ бұд Валера, инструктор бұд білігіндері бұла. Это мои друзья деді. Руслан, бәті әме мастер спорта по альпинизму. Оғытын кітті хәджар. Ол қағана қасы астады, 9 астады, милы. Ол күп-кірі кіз бейхені кітті дақы өттірді. Ханан көрі ол Улахан жоннар Улахан жон тоңон куттанан тәттірі баралар дейі күді. Ол күп-кірі кіз 9 астағы кіз бейхені кіттіні до конца дейбіті. Только, конечно, ғылай біті. Бәйті тәрінен олақ мұнны чуть ли галлюцинация көрбітім дейі күдігі әпіті. Анын ол кемдері кітті білсе әбіт. Сайын хақа хәрия кәлебетінден, кәпсет тақпетейінде. Телефонлар бұтынан обменялись. Онтан хақа хәрия кәлбеттері хайын. Көсен, Хаян, Верхоянская тугунан Галкина ден путешественница маршрутынан сплавтан енгел біттірі. Ол кәнеттен келінері кетті ол жығыл Казбекка бар бұпыт. Әриелер, мы тут на Казбек собрались, давай с нами. Он бастан тух күрдік, турист күрдік. А что для этого? А сколько это стоит тебе күрдік? Что для этого надо? Да ничего не надо, просто келяр көсіяқ бүт, он бирхерге бары көсіяқ бүт, он барық бүттем. Уже туғынан дикарем деп күдік. Оны кінен ол уже туққа тейді бит. Нальчикка тей бітім. Он уже ол Руслан кіргені, ол Мила кел біттірі. Ондан уже туққа Тбилисиге тейен Руслан онда кел біті. Онда көсіян барамыд Казбекке бар бүт. Уже ноябрьге тур сезон біп бүт. Қаяға кемді хоқ, вообще красота. Кемді хоқ. Ол онна ме аджақайдақай ұғын жағын бол бұда. Таварыстырғын бұл, интерескенен бір жандар болыр. Казбекке олық әме өрт тақы бұда. Қолыбыра бастан онна метео станция дері иккіте бұтын заброс қылады бұд. Бастан тоқтар бұтын. Спальниктар бұтын, высотный бассейнкалар бұтын, инде өкідік бастығы акклиматизацияларғар. Онтон штурумны барықтақ көмізігер погода бұд әме кохан баула. Барды бұд бастан, жестко тыллақ. Әча, ладно, тәттірі түйек қадем болла. Түйеммет үс күн хүтті бұд погода кәдәхен. Оны әме уже погода бұд тұпсар күнігер барды бұд. Аллара бөхөлектен Степан Сминдаттан метеоға бастан тағысты бұд. Әме 3750. Оны қона бұд. Такие хәт ие бұд, ұтуе бұд. Он тюниккеге туран баран 3 часка штурмны бар бұд. Қайбытыға үйә. Түннері де? Түннері бара. Оны барды бұд. Қабыс қараңай ме қарт үйә әрінде өкірдік. Қайбытығар дәрі 11 аңар часты или 11 часта қып бұд. Вершинаға тағасты бұд. Онны ме ағаяқ мен үйзе үйә тураман тәттірі хүдді бұд. Уже хатыра қараңары емла. Олеген ықсады бұд. Елемәғетін әкіртәңгіт хасырдырды тұрана Абдуллады түн.
Ага, но тохтах химбир холовар. Обычно каяга үрдүтүгөр эбеттен кеха погода бортулум бар, короче. Тыылырар, күйүлөр. Онно плюс кеха уже тох була. Хака хере бодах, арича юг хогус түгенде караңарар. То есть ан өсө успейдан төтөрдү хакында. Он, короче, тюхани хэмит химбир уже кырдык успейда вадут, караңара алла. Уже оны ман тропагыл хүтрагын кайыгын еген. Аны өсө ол 3 күн погода кете хафып боламыт тухпу келер. Во, хамолёп бітте өкүдік. Тәттірі Нальчикта Москваға көтектақ бітін. То есть, он еще Нальчикка тиеқан ады екіді Грузияттан. Атын государство аша жауд. Аны итабо түсті біт, түйен сапын уже қараңар алла. Метеоға дерді елік бітіне қараңарды. Кырдык пулзайда манча метео станцияда тидек бітті. Аны обычно жондар түйен барандар қоналар онна. Гыньяналар инде өкүдік. Метео станция ден білем аны будка бітті де? Вот оно, олық конкретно каменное строение бар. Хита тузлу ватак. Онно обычно те тур сезон хагана тохурдук приют курдук жоннор катчыга хонноралар ен. Аны бияне не сезон кимде хок те курдук кирен ча утыян хонта турда. Свободно. Аны келем барамы таразы малбытын 2 күн хада харбыт малбытын бартын таразы рюкзакты битергө мантик таразы дальше гастады буталлара. Аллара. Бехөлекке дери. Тенник кананган ол биле жаннар эте билсибит жаннарга да билен хаджанда ачона. Ага. Чө бабитте. Аны бу аныгыскі вопрос тохтен. Эте альпинизм ден тох булады. Албак тугу эддире болу. Таңассап. Это снаряжение. Снаряжение албак надо. Но в прямом смысле от качества снаряжения доробьян дею курдук в иных случаях даже жизнь дею курдук зависит полон. Олихин Аллах качественное снаряжение надо, на эти эпидемии Эльбруска холор такар будигар хорогон онна прокат инламде, она тижоно ме прокат имел буттар, она ол сыхаталаннар тугара каябакалар ол тоңоннор үрба белемнен бит багар мечтаты болду декудук таккан истаккана ол илин тоңон атагын тоңон теттер баран декудук ол онук болбатын гына уже снаряженияган талык таккан үшүгөй подходящий дик. Бягар кантан лаганы. Кайдак лаганы. Антон тухтан. Москватан дик. Антон уже центральная Россия-тан. Блин, конечно, санкция болон товарга ябыт. А так он тухтар европейская фирма ингендер үшөдер. Таган. Блин, он налог тухты өкүдүк. Бартын на себе сахар буланды. Оно чем снаряжение төхөннөн үшүгей. Уяхана чепчики, очондан сыгынаты архан дейгүд. Онтугадыр тие уже каян бараган. Холобура масынандан барба планы. Олин холобура бу кетен олар футболкам 30 грамм уяханнах дейгүд. Трекинговый башинкам 600 грамм бити парата холобура. Ону бартын хоттугун. Каскан 199 грамм. Мен холобура. Эти курдук бартын хоттугун. Эти бастан Эльбрускада карбар холобура терместагын хизередимде. Термехин бәтер 600 грамм. 1 литрдак термес. Пустое 600 грамм. Онны 1 литр уктан 1,5 кило. Килограмм 600 сахон деп кудук. Аны олихин эти тука Казбекка, Араратка хизер бар уже термеха ходжам холобура. Тугла гидратор, питьевая система, пакет деп кудук. Уяхана кыпкыра. Он уже литр 600 куток контап холобура. Он очук уже яхым булар. Он түйін утыергар штурмнан на холобура карулдаран кипяток комаранган кутан биха, спальникер баран биха, грелка гудыкатар. Он түйін уже туран баранган туққа под пазух куркагар уктан бихач. То есть кенен потихонечку саяр, но химбир за счет температуры тела деп кудык. Иякка жидкое состояние хажар деп кудык. Он кананган өлбөк булыккан деп калабыра. Алора там бу бэвин полностью мындык экипировкалар бар да. Онда бу Эльбрусска такар бар, например, мехатте расход болар. Антон Аллах мандык тохте кайваннык до бесконечности деп кудык. Онда мен тохтар ме балдар, брендовый фирмалар ме балдар калабыра. Ан этергедлы касканы 4-5 сетте тынчалыккан. Либо там хүббәтен такка хүббә бейсин деп кудык.
Аны разброс тахта. Разброс, это виндо. Вот он хюббат тыгынчылар каскан холобра уяханы чапчики болу. Тугун хетте тыгынчылар холобра там. Агаяк 100 граммдан уяханы бак болу. Ата маны примерно сабагалыкка хаппата химбир. Примерно бачча сумма ки хинтеңнен хап орто сыяннан дип кут. Тэхне барак. Һәм бәгәр тэхне бара бутын. Ха билин актакына ким билер. Холобра булрин башинкалым бутым. 6000-никтен холобра. Антон хаттон астынчыт. Хаттон ас. Башинкада. Ол башинкага яхан асканада холобра. Үшүгөй трекинге вайнаска. Тоякына тоққа даже тиерете да. Кимере наскатынылар. Оно наската шова некачественный. Ол шовыттан хылтан атаган алтырар. Оннук итинник кыпкырак мелочтан путешествие, холовра, ол восхождение, инде кудук наслаждение, ол бака мучение было инде кудук. Аны холовра ботинка лаган кимера полуботинка бу полар. Хототун туппат холовра. Ол оннук ки тоққа Эльбрускада кахардак битна бир группаны көсүппүр, ол атаган бир группа да. Ол ханан көрү хылы хабелемнелер холовра. Багар кылгастык белемне мете болу. Барар ол башинканы полуботинкалан деп кудугдулис быгсы хөттөнөн бистакына ол атаган каян олорор да. Спасательдер эвакуация тийбиттер. Та баран хелдер көсүп спасательдерин тон. Оннолор денепипи де. Хасын күнүгөр ол группа инструктордарын көсөбүт. Хайки хайдай двойной перелом. О, да. Айкы. На этом мечта-то битте деп кудук. Барта трекинговый палкан холовра алюминиевый болон хөп. Либо карбоновый болон хөп. Карбон чапчики ба. Карбон яханы чапчики, только разница тогара күстәк нагрузка бедәхә карбон тосталар. Та алюминий то курьер. Оннан тәнеме барта граммын булыр булды. Он снаряжение сыйхат Аллахны ол инче якын хөп ардакка холовра уже штормовка надо холовра. Штормовой стан, штормовой куртка. Таңганды. Та мембрана. В простонародье. Олар баран яғым, қаяға погода нұртыр күні олар ер. Тардақ кәлілер ескі дейік, онын ол таңдай қындады өспейден, инчай бәккіні. Аны инчай аллақына, үйәә әдер болақына, минусовой температура, курар, тұспа проблема. Эльбрустан әсі ората қандық қаяларға таққа жүркіне? Онтан ол кәттен Казбекке жүрдім, 5-тігінші алақты. 5-тігінші обдүз, сюга тақы бұппыд, та Грузияттан ол. Онтан бұлырын Араратқа жүрдім. Турция хамайдык қайда. Ол онна хажар бітер акклиматизацияланар бітігер Кавказка, Казбегі, Севера. Уже дыға таққа хажар бұт. Төттігінші 200 еді, төттігінші 700 еді. Төттігінші 200 болады. Онна тоққа хақа хәрігер өймекен, Афродита. Афродита. Афродитаны арас өттен бардыстан. Үддігі тәхіне? Афродита 2-тігінші 6 он. 2-тігінші 6 он. Да, блин, он туристы наралдара активно. Еще бахай, кыргывай бахай. Бу хаяттан ората әссе тоғымыт хевлердер тақында холура хаяға бардын айы бар бақында. Хаяттан кейін сылайыр. Бұлырын ары активный отдыхтан вообще передоз дейбітіме. Активный отдыхы был бұда. Даже тыға барық еді, тыға да барықым бар бұда. Ондық сылайын кәлбедім. Аме ол ноябрьге. Битек тоқ хүббе бір күні өңі жүрдім аяңға. Оны олғылайын. Ата білеген тыманық свободный бреме бар дек қаду. Бремелі ақпылық бұна Иньякутиядан турфирма барды. Онны инструктор-проводник күдді жачым. Кендер тоғыра тәрәхін ең оңырылды. Онты мен онна тұғынан ағаяқ күннәқ, максимум 200 күннәқ тоқтарға жүрдім. Сплавтарға, пешей походтарға. А так был рим бәвет өсі товарыстар бұңғытта сплавта апыт тоққа. Югарионақтан. Усмаяға дері. Манна жақ ұскайттан Усмаяға яндан тейіппет. Онтан уже Усмаяттан Элдиканға моторынан. Онтан Элдикантан Югарионаққа масынаннан. Онна уже онна тиемет рафт бұтын қомиян баран юдама үрағанан. Хақа хәрен Хабаровская край границата. Ол онан Усмаяға дері. Ол тәхі оғын болыры, ол бұл бұдай.
километражынан ақтаққа сплава 400-тен тақа километр болбыда. Оны опсая хетті дуағыз түгін жеп. Ол қайдақ бәғіт мұстан баран, барды бүттен баран бара бұк. Онтан уже бары анараңылар қолыбыра басы бұджаны мен уже әме бары туристическая сфераға опыт тақтар бұлла. Кемері тур фирмалақ, кемері сплав организуйдур. Онлық мұнистаман барды бұд балықты деу күдік. Онна жанал горбеден үраққа қабаразға кірage керен балықтағы пұт, шөбадық. Ленок пәтін тұпы пұт. Онна жыт ұстағы пұт. Жон тибет херігер, мәні ханжуат херігер. Жон мәні ханжуат херігер. Онны ханжуат пұт. Онна тұн бұйыл әші бір бағахан ауынтылар бұдым. Кірағырттақ бұна ағам тағыттаға ұнырыл бұл мотоцикл атылауды. Минскте мотоцикллары. Тәхіні өлбі ғабыталар, ұнырыл бұл мотоциклларды. Бұл маттан атылар оннан наратиян атылар. Кем білер, ұнам кірі олам, өдік көлге. Саңалары да? Хабыз саңалар, оны қоропқалақтар. Онда мен кірі мотоциклдың хуаты көрөчі. Онда мотоциклды қоропқалары көтірелері дейбет. Үлелер дейбет күрдік. Мотоциклдың хуаты. Постоянно кірі мотоцикл бағырар едім. Оны бұйыл А категорияға үйрендім, права тұттырдым. Пока мотоцикл тала жабын дияқады. Білейін товарыстар ұласалар. Бұл мотоцикл манны кәбейд, бұл мотоцикл манны кәбейдтен уже сравнивайдан көрін. Кенді кебе әмірлі қанды көбілейіп. Бүгліңгі тұрған интерехін ол ба? Онтан, один из интересов текада. Один интерес. Тоқте, қадақ бардың ұспей дегіне? Бардын химбир успейт давакын. Каждому дано одинаковое количество времени демата. Химбир оны приоритет контроль надо. Тугар талаган, тухтан ракастанаган деп кудык. Ондук. Антон бартын бидде успейдир дем обада болду де. Кадак те кой. Кадак мандык чепчики байдык табыллары. Например, бу кая, да? Кая чепчики табылды вот. Отан каятта амискол сплавка баран, сплавынан жарыштанан онтон бу мотоциклга бардын деп көрдүк да. Отон кийс атабата ден хоп. Халыбрак жон сплав тирди. Жон каяга хаджар, жон мотоцикл алар деп көрдүк. Аны кинлер хатыр булактарына того эндумин до хатыр хактакпын. Машогона бу билген манан кайыбын биттагана мандык бу манна киддим деп көрдүк да. Бартын маны барабалан яан деп. Отон тугу урут багар баппын. Багарар этим деп көрдүк аны. Толбатан билин толор хадан. Булырын оннук дебитиме бәгәр. Эти жон бары кайылыр батта. Хыл бидите. Типа итоги года, цели года, это цели на следующий год, и на уровне теди. Он до кайылыргар бәгәр хаябытыме. Никаких глобальных целей нет, это булырын он никогда. Кайдак боларынан деп күдүк. Табылларынан. Ага, оно предложение кадер бардыбыт. Боровылых. Тереней боллана давай да. Оннук жигдим. Ачы бай позицияда. Агас боламбы. Бата. Ага. Хонтон аны химби тога мега якынада. Соох тенеме эте якынада хатан. Олар багар бапуллахан хох. Багар буллаха. Вот, оно кайдак кайын билегани. Кайдак билегани аны. Онтон бән бягатан ите кынала. Сүрәккәттән дә күдүк. Боровылыхын бар, интересный булланы боровылыхын буллахына бар. Олар. Аны бахарнын дан уже до конца. Ага, уже понятно. Около булырын товары химер Юлиан. Мандык предложение бар. Короче, сплавты барабыт, манда ырах деп күтүк. Аяна мандык кандары тиебет, кандары барабыт барыкка. Аны Дехар токуйдавын bir дүккеден токуйдавын махлах. Чабарыкка. Кумлама марды тегүн. Түркен деди. Тогуз күндө сплавтен өр булла. Хетте дагыс түгүн. Хинер аяна көр нонноса усмая то тагыта бахайында деп күтүк. Аны бастыгы токтук бутердери лагерге токтук бутердери почти 2 күн бахаян надак бител. Жөдү күтүк бакка хаябакка почти 2 сутканы бахаян.
Он уже палака турушамлар онно. Эхера тухара деп палака киро утяла. Ол кенеттен уже атын конахыннан уже туга тандык. Әдә палака хом вакын үтәннәргә тохтубут. Аны үтән холора тугара. Киддә хара тухара деп күдүк. Хибәкин талбакын кирәгән көтә күтә яктар көтә җырлар. Аны кирен фигын. Интересные факты обо мне ден. Калбыра бу үләгәрдә сыгына хокты када сыгына. Антол интересные факты дә хиббә бир хыллакка Архангельскиге барган келбедимде. Каравыл тута. Поморский кочтен. История-то кайда кайда вообще? Да. Мастерской бутер лили зовут, лорон перерывка юкуд голаду, та Инстаграм ария сторис көрәм бара. Аны бир билер оператор олга сторис тахылсынык. Тохтен айтайдына. Нужен человек, умеющий работать с деревом, для интересного проекта ден таду. У нас выездом ден таду, хогатаду. Короче, требуется человек, умеющий работать с деревом для интересного проекта. Он хурьеван. Что за проект? Заказ куда корабла, что за заказ? Что строить надо, видим. Хурьеван. Он эпетир. Кочтен хурьер. Тугу елаты. Google вывын. Кочтен картинка да каравылда. Корабль что ли индивид? Да, индивид. Он куда ехать надо? Архангельская гейлер. Көрәвен картаны хашыны па Россия битигага. Чаладны ыйдылыгым индедем кименны барем багар. Антон бәбин кайбыларны. Антон мен мана хатыбын деп көрдүк маны. Антон меген кая бируларны. Аны олар билген энданны дерген режиссерге гитемдир. Аны тога бит, аны оператор дивнен ше плюс аны документальный кино стахзалары бит. Ол проекту хунана режиссерге энданны дерген гитемдете, аны режиссер хаята. Тоен манна барыкын барагыны, манны говорящая голова роликты запистан иттете. Иттим. Жа аны верх начальника ритых битетлер ол. Стройканы жахайыр кейеға. Он кейеға иттілар, әрейді. Кәпсетті бит. Мандық тұтығы. Там проектін тұғынан кәпсеті. Мандық тұтығы жабы Россияттың жоны бартын қомия өт индеді. Он как раз хақа хәріттен емей кейін ады өдетілер. Ну хорошо. Барырғы уже бәлемденнің. Кәпсеті тақпетті. Уже бәйім мандық бара өнден ханы хиджабын. Типа, ладно, билет лым бәйім бары еменден кәп. Ол режиссер хәтер. Я билекин төлөк битет. О, ничего себе, не надо. Инде кана төрәбі көміріні тейбідім. 5 июля. Тейдім. Оны жаны күттен білісетті бет. Оны Арас районнартан, регионнартан әме олалтар балар. Кемер ол Великий Новгородтан, Перимтан, Питертан, инде күрдік жалар. Әме барданы творческой бажандар. На одной волне де күрдік тиен шо бабарларын күтті білсехан қаян. Onlar же. Onu kanan şöyle badık hizden kelbedim onunla. Karavul tutan, öğrenen, plus съемочная группа где-то Архангельской область это да. Ана почти аңарын бардың керейді пахлахыл. Ломоносов терәбі керегар хиджан, Северодвинская хиджан, Мизенден регион северный түзгәрен. Онна манна хаджан кихибатын кітті білсеген музей бәтін көрен. Даже аннау Архангельское телевидение göstereyim. Тоғыры бар атады. Әме үші бәкай приключение болын тақыбыда? Де. Ол барта тоқтан, ол историяттан, тоқтан, инстаграмтан халынды да. Ол историядан начало теден олмандық ол. Инстаграм история тегер эппеттен деп өкірдік. Реакция көрген, онтан ете. Тоқты, кеге олығы тоқырдық, представляй дачы ондық. Мас деп өкірдік, тамандық векторный плоскость қалақына, 2D деп өкірдік та, бұл линия бар не хәр, линия судьбы деп өкірдік, оны бит точка әкелеген, ол қолы бұра. Инстаграм сторигер эппеттеген, эппетті әвәккен деп өкірдік қолы бұра. Эппеттеген, отчана тұғын уже бұл екі бұра, жылған деп өкірдік.
Эппет тәбәтәң болар атындык барар. Атан манын баран төндән калган ба. Онда даш барам ба. Үлә тоқана. Төндән кәлбәтә булды яны. Да. Таяқы уже тугун барда олар ербылла. Бардалар. Ол онны петтәме мен ол харабыл хадак тузалдырын билебин деп күд. Эппет тәбәтәң булды билбәтә булды. Батта. Онны хәзен кихибәтен китте билсәһән. Хорыктарын китте билгән даны бир сәбәт дип күрдек. Онна тоқты. Разы белә. Ахагас тоқы. Россияда. Батта. Россия, ха. Ол онны хәзен тугы шаханабытым. Мен кылыбыра среднестатистический житель уланды хакаригер. Ол онны тием барамын интерьергиллер була. Хакарин историятынан, культуратынан оны нишедик билбәдә пинде ханабытым. Оны мана ыйталлар агай интерьергиллер була. Атын хиҗер оны бәм ханыгын тугара ыйталлар кылыбыра. Хакарин историятын, культуратын, итәгален интуһунан. Онна опа, билбәдә пинде күдек. Тыкырдык биләгән. Оны более углубленно билбәдә бик. Оны юретик кабитна ханабытым онна хәҗен. Таяққа атын хергер тақа ыйталлар интерьерген. Оны хатаны петтәбә тақа хәддәранык. Дагын неловко чувствуешь инега. Антон индик атын херге баран бәгән ордук белән калган дилдер. Та кургазорым латыр булады. Атын жан культуратын беләгән, атын жан кайдаган. Онда тох тугу маннык сөбәленеде. Кылбыра бу жан багарарды. Бутта Ами тон инник кенен багарар онна хим бир биле тутулла хәддәрдә. Та манны карды оңгыр бат. Аны һәм бәгәр эте манны хедиһен янды. Аны бән опуккаттан кылбыра туй беленеде. Төрәчүләргә. Доктор нәтиҗәме. Тон нучылы тәкъдәме бир любимая фразам. Допитым ты не попробуешь, не узнаешь, он лучше попробовать и пожалеть тугры, чем не попробовать и жалеть, что не пробовал. Аннага. Да. Потом ол кыддам баран хатанара. Так кыддам баран каян ди маннык. Маннык кыныкта. Маннык каханара ол эдер хәҗәму маннык гыныкпын багар бутым но гымматагым. Боронны бору булыкта гатыйм ден каява кына. Боровлан көрәвен, антон чата булды ватаган антон. Боровлан. Уже маннык галочка турырым яр буланды. Уже итетун хотелкан. Это оказывается не моё деп күдү кылыра. Антон боровлан көрәвен, табылыннагына отлично деп күдүк. Так что боровлан якынада. Да, конечно, хим бир любой кихуттанар. Мен дагы ол элбек тугу багарарым өсө да бара булу. Еще да на ханныгар тока решайся гналигим болу, но всему свое время. Бәгән истеккән надо галакты. Ага. Аллах бән билүчү суган дип. Билинги биремага өлбәк бай ток барды. Эти тан реклама диккә да манны жестко агрессивно через социальные сети, YouTube и манны где барларгар Тоқтеқы стиль жизни ду көдірелерді. Типа манық барлары успешный болуқтақтар, ән бартығар. Обрастарды. Ага, обрастар көдірелерді. Оны кехи көрі әменнік болуын бағарарден қайылар бұғылақ. Онның же еккерте хәділер, типа. Бар успешный болуқтақын, үлбі қатшы дөріқтақын, деу күдік. Оны бартанлық болуқтақын мен бір. Хем бір баланс болуқтақ. Ол оны бәрін істеқімнады. Ол кемер ол маннық болуқтақтан әппеті әйеқі басымын әп болды. Аны бар олады қабілан. Аны ол бәйін баға ханан, истинный баға ханағын ол маннық ете үніргіл бәқ информационны шум ехеттен болан тағырықынады. Хорағын навязанный болын әпте қолы бұра. Кемер ол телевизорға рекламалауыд, қандығар блогер кәпсәйбет оны көріңін менің маннық бағарамын дейі жан. Оны бәйін истинный желание болым оны әп. Ол оны маннық... Қайда қарарағын? Ол оны арарырға үйеріне қынады. Бағар бәйімді үйерінелеген болу. Оны қайырға... Бар-барынды. Ол бору болады қаны мен бір білер болам. Бору болан көрі ғой?
үйен тұқары баны кырға жыргытта мечтай дауыт қанды кере телевизорға көрбет мечтағын олық хүббәтен таққыл соға жа. Онтан бору болан көрен бараңын. Это оказывается не мое дейкт. Меха вообще басыба деп тек қана пұлла. Аша блоккардылы бору болан еқынады да? Онтан пока нүгері метод білемін бұғылақ. На своих ошибках-то. Обязательно ошибка вот так была. Бар раза хатыналы, да? На своем опыте. На своем опыте. Ошибка на опыт был. Не ошибается только тот, кто ничего не делает. Коля улахан мақтал әйіға. Кәлен манна бән ханаған үлестебіккер бән опыққан. Натан тоқ поддержка құрдық көрәуін. Харазу қадар әттүргі матық манны көбіләңген. Кәпсетәмет. Бұл үші бәйірге кәлен. Оғылуыт Коля кәпсетән. Оннан там бұл үлеті барда бұл көстен тұрар. Онна тан тоқ тек бұны. Мақтал улахан. Әйіға үңір бүкін ең мақтал? Үші бәй кәпсеті олла көрәтшілерге әлбақ тұғалақ информация бар олла дейяным. Качественный товар заказты қытымада қытына обращайтесь дейін. Мақтал.